Қайырымдылық шараларын ресми жұмыс істейтін қорлар арқылы жүргізген дұрыс. Мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева Қазақстан халқына үндеу жариялады. Мұндай ұйымдар туралы ақпаратты жергілікті атқарушы органдарға хабарласып білуге болады. Қайырымдылық жасар кезде жауапкершілікті де естен шығармайық, деді ол. Астана қаласындағы гуманитарлық көмек қабылданатын қордың мекен жайы мен реквизиттері экрандарыңызда көрсетілген.